Елордада қорғаныс және өнеркәсіп министрлері қос саладағы кешенді дамыту келешегі туралы жеткізді. Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында армияны жоғары технологиялық қару-жарақпен және әскери техникамен қамтамасыз ету туралы тапсырмасының орындалуы барысы талқыланды. Генерал-полковник Руслан Жақсыбеков өнеркәсіп және құрылыс министрлігі әскери техникалық ынтымақтастықты және қорғаныс өнеркәсіп кешенін дамытуда маңызды орын алатынын ерекше атап өтті. Кеңес барысында министр Қанат Шарлапаев қорғаныс саласын жаңғыртуда 35%-ке және қазіргі заманғы өндірістерді 70%-ке дейін жеткізу міндеті тұрғанын айтты. Импорттық өнімдерге тәуелділікті төмендетуге мүмкіндік беретін локализацияның жоғарғы үлесі бар өндіріс айналымын құру мәселесі де қарастырылды. Жалпы қорғаныс министрлігі отандық өнеркәсіп кешенінің кәсіпорындарымен тұрақты өзара іс-әрекет жасай отырып, олардың дамуларын белсенді қолдайды.